Семейде Қарағайлы орманды қасақана өртемекші болған күдікті іздестіріліп жатыр. Қаскөй қалың ормандағы ағаштардың түбіне құрғақ бұталарды үйіп от қоймақшы болған. Мұны тұрғындар байқап қалып құзырлы органдарға хабарлапты. Тут уже ясно было, что... Бұл түсінікті жағдай өрт қоюға алдын ала дайындалған. Мен орман ішімен таза ауамен серуендеу барысында үйілген бұталардың 4-5-еуін таптым. Оны тез жанатын құрғақ ағаштардан жасап қойған. Әрқайсысына көліктің 3 доңғалағын қойыпты. Абырой болғанда дер кезінде байқап, алапат өрттің алдын алдық. Осыдан кейін арнайы тексеріске шыққан мамандар бұталардың Қарағайлы орманға қасақана өрт қою үшін дайындалғанын анықтады. Себебі қаскөй ну ағаштардың арасын таңдапты. Тіпті жалын бірден қарқын алу үшін жеңіл көліктің доңғалақтарында жеткізген. Орман қызметкерлерінің айтуынша өртті бір мезетте орманның екі жақ бөлігінен тұтатуға бекінген. Рейд барысында мамандар Семей-Павлодар тас жолындағы орманнан жағуға дайын тұрған 3 күркені анықтады. Ал қалған үшеуі Семей-Бородулиха күре жолындағы орман ішінен табылды. Болжам бойынша ол қолайлы ауа райымен жел соққанын күткен сыңайлы. Қазір орманшылар жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп күдіктіні іздестіріп жатыр. Қазіргі кезде орманды күзету күшейтілді. Құқық қорғау органдарына арыз жазылып, бірлесіп жұмыс жүргізіліп жатыр, күдікті іздестірілуде. Семей халқынан сұрайтынымыз, осындай фактілер болса, заң бұзушылық. Телефон нөміріне 37-321-37-354 телефонына хабарласуын сұраймыз.